бішкекте көз жойылған ланкестердің есімдері түгел анықталды қаскөйлер өткен аптада айт намаз кезінде шақарда бомба жарып алаң салмақ болған бірақ Қырғыстанның қауіпсіздік күштері терактінің алдын алып үлгерді арнайы операция барысында төрт бірдей көз көз жойылған айтуларынша содырлар ирак және левант террористік тобының мүшелері бірақ қайтыс болғандардың ет жақындары олардың кінәлі екеніне мүлде сене емес оққа ұшқан ланкестер, төрте төртеу олар орынбасар нұрпазилов тарил жұмағұлов Жамбулат әміров пен аман арыстанов соңғысы жалған құжат ұстап жүріпті Көліктің шына иесі қазір төл құжатының қалай жоғалтқаны жөнінде тергеушілерге түсініктеме беруде мерт болған қас ата атаналары болса ұлдарының жауыз экстремистік топқа қатысы бар дегенге жоқ бірақ бірі қылмыстық ортада танымал болғаны белгілі намаз оқышу мешітке барчу ұлым тіл алғыш мейірімді болатын мешітке барып бес уақыт намаз оқып туыстарының көмегін аямайтын ол біреуге жамандық жасап зиянын тигізуі мүмкін емес жерлейін десем тергеуге қажетті үрдістер әлі біткен жоқ деп мәйітін бермей отыр іске қатысты экс депутат ұсталты ол терроршыларды қаруландырып келді деген күдік бар сезікті елді тастап шетелге қашпақ болған жерінен сауе жайында құрықталған әзірге есімі жарияланбай отыр белгілісі ол бакиевтің тұсында билеуші партия болған ақжол Сайси қозғалысының бұрынғы мүшесі президент Алмас атамбаевтың сөзінше ел ішіне лаң келетін әлі де бар правительство страны парламент страны үкімет пен парламент еліміздің күшті құрылымдарының әлеуетін арттыруға баса назар аударуы тиіс өйткені әлемде ланкестер тарапынан қауіп ұлғая түсті бұған бішкектегі жағдай дәлел Қырғыстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше экс депутат содырларға қаржы мекемелеріне шабуыл жасатқызып қолды ақшаны ланкестікті қаржыландыруға бағыттамақ болған Зайнырбай байжігіт бақыт Чермашы виктор окулинко Қырғыстан хабар